Маралды көлінде тағы да даудамай. Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев оқиғаның мән-жайын түсіндірді. Айта кетейік, жанжал 18 тамызда орын алған. Павлодар облыстық полиция департаменті жергілікті тұрғындар мен күзет агенттігі қызметкерлерінің арасында атыс болғанын хабарлаған еді. Жанжал көлді күзеткен қызметкерлері мотоцикл арқылы екі қап Артемия Салина шаяндарын әкетіп бара жатқан Маралды ауылының 32 жастағы тұрғынын ұстап алғаннан басталды. Шамамен 20 минутта оқиға орнына жергілікті тұрғындар келіп, тараптар арасында төбелес басталған. Облыстық департаменттің хабарлағандай, тұрғындардың бірі күзет агенттігінің автокөлігін айдап кеткен. Кейін ВАЗ-2121 маркалы көлік табылғаны хабарланды. Маралдыдағы көл инвесторға жалға берілген. Аталған кәсіпкер көлдің табиғи байлығын бағып, балығын аулаумен айналысады. Көлдегі балық пен шаяндарды аулауға квота бөлінген. Демек, одан асырып шаян аулауға тыйым салынған. Бұл браконьерлер әрекет қылмас үшін қолға алынған шара. Алайда жергілікті тұрғындар шаянды квотасыз аулағандықтан аталған инвестор арнайы күзет қызметін жалдады. Дау жанжал жергілікті тұрғындар мен күзет қызметкерлері арасында туындады. Төбелеске ұласқан күзет қызметкерлері травматикалық қару қолданған. Жанжал нақты неден шықты, кім кінәлі, бәрін анықтайтын боламыз. Төбелестің салдарынан 5 адам ауруханаға жатқызылды. Ішкі істер министрінің сөзінше ешкім ауыр жарақат алмапты. Ал бүгінде оқиға орнында полицияның күшейтілген наряды жұмыс істеп жатыр. Аталған фактіге байланысты екі қылмыстық іс қозғалды. Жедел тергеу амалдары басталып кетті.